Бүгін білім нәрімен сусындаған, балалық шағын алаңсыз өткізген 182 жас түлектерімізге Алтын ұя мектебімізде соңғы қоңырау сыңғырлайды. Сегодня в нашей школе традиционный и в то же время всегда особенный для поколения выпускников праздник последнего звонка. И прежде всего выпускников и их родителей. Good morning, dear students, teachers and guests. Today is a great day for all of us, especially for graduates. Because this year we will celebrate the 25th year of our independence. Этот год для наших выпускников очень знаменательный. Они оканчивают школу в год 25-летия независимости Республики Казахстан. Біздің түлектер ел бірлігін ойлайтын, өз отанын қорғайтын, өркениетін өсіретін, аға-апаларымыздың ісін әрі қарай жалғастыратын болашақ азаматтар. Олар әнұранын асқақтаған егемен еліміздің ертеңі мен келешегі. Внимание! Музыка, аплодисменты, улыбки! Встречайте, встречайте умных, обаятельных, замечательных выпускников 2016 года Назарбаев интеллектуальной школы химико-биологического направления города Атырау. Аплодисменты! 12-ші эй сыныбы кураторы Төлешова Айтолқын Байжановна. Класс. Куратор Нурашева Венера Сапаргалиевна. C-grade, curator Өтепқали Жұлдыз Әсет қызы. Қол шапалақтап қойыңыздар. Shut up.
огромными аплодисментами встречаем 12-й Д-класс, куратор Рахметуллина Назгуль Сайфулаевна. Аплодисменты! Біз кеудеге қателік те болды біздің кей жерде үйретуден жалықпаған ұстаздар жанашырда бола білдің көп жерде көп жерде қош бол енді мектебім менің сенде 12-ші үй сыныбы куратор Төлебаев Азамат Серікқалиұлы қошеметтеріңіз. Білім асайында өткердік сан жылдар, өткердік сан жылдар, қазақта бен жырда балқыдың гүл қала мәпелеп тербеткен қиялдың қанаты қияға серметкен аттанды сапарға көңілге моларман аттанды сапарға тосады жол алдан қалайша And now 12 F grade. Curator is Атаев Бахтияр Алибекулы. Встречаем бурными аплодисментами. Нам с тобою небо забыть. Первый звонок Больше никогда не учить Школьный урок В прошлое вернуться нельзя Стали нам теперь как друзья Строгие когда-то для нас Учителя Последний звонок Школьный урок Остались уже позади Последний звонок Новый урок 12-ші G-сыныбы Куратор Ибраимова Самал Бейбітовна Последний прозвучал для нас Назад взглянул, рукой махнул Своим друзьям сейчас Пусть час настал и кончен школьный бал Я не могу, прощайте, вам сказать Сгорят огни, промчатся дни Мы с вами встретимся Печаль стряхнем мы с прошлым днем, Мы распростимся раз и навсегда. Урочный час дружили нас, И радость, и беда. Пусть час настал, и кончен школьный бал, Я не могу, прощайте, вам сказать. Сгорят огни, промчатся дни, мы С вами встретимся опять. Последний раз войдем в наш класс.
бурными аплодисментами встречаем 12-й H-класс. Куратор Аймагамбетова Гульбану Жарсылыковна. Когда уйдем со школьного двора под звуки нестареющего вальса, учитель нас проводит до угла и вновь назад, и вновь ему с утра встречать, учить и снова расставаться. I grade curator Айтболатова Ақмарал Мұқановна. Когда уйдем со школьного двора под звуки нестареющего вальса, учитель нас проводит до угла и вновь назад, и вновь ему с утра. Встречай, учи и снова расставайся, когда уйдем со школьного двора. Пройди по тихим школьным этажам, здесь прожито и понято немало. Был голос робок, мел в руке дрожал, но ты домой. Біз Назарбаев зияткерлік мектебі бір шаңырақтың астында өмір сүріп жатқан тұтас отбасымыз. Бүгін үш қалада тұрған түлектеріміз кемел болашағымыздың үміткерлері. Еліміздің дамуына зор үлес қосатын тұлғалар. Совместно пережитые школьные моменты, яркие эмоции, впечатления, полезные дискуссии, помощь и поддержка педагогов научили учащихся самостоятельности, уверенности и заботе. Выпускники НИШ являются активными гражданами своей страны, имеющие перед собой четкие и намеченные цели. Мектеп жинақтау. Доктор, Қазақстан Республикасының мемлекеттік әнұраны шырқалсын.
Салтанатты жиынымыздың құрметті қонағымыз, қамқоршылық кеңесінің мүшесі Сарсенова Нұрзила Сарсенқызы. Слово для поздравления выпускников предоставляется директору Назарбаев интеллектуальной школы города Атырау Айтпукешеву Айдарбеку Тулеповичу. Құрметті оқушылар, қадірменді ата-аналар, аса құрметті 2016 жылдың Атырау қаласындағы Назарбаев зияткерлік мектебінің түлектері. Міне тағы да санаулы уақыттан кейін бір оқу жылы біздің артымызда қалғалы тұр. Осы оқу жылы біздің мектеп үшін ерекше жыл болды, жеңіске көп жыл болды. Мектеп осы оқу жылын 766 оқушымен аяқтап отыр. Бұйырса, ертең біздің мектебімізге 156 жаңа 7-ші сыныпқа қабылданған оқушылар келеді. Мектеп биыл халықаралық аккредитацияның келесі кезеңінен сәтті өтті. 160 оқушы түрлі халықаралық, республикалық, жерлік деңгейдегі ғылыми жарыстар, олимпиадалар, спорттық жарыстарда жеңімпаз атанды. Бұл да мектеп ұстаздарының, оқушыларының еңбегі деп санауға болады. Бүгін біздер мектептің педагогикалық кеңесінің оқу жылының қорытындысын тыңдаймыз. Алдын ала біздер айта аламыз, мектеп 97% білім сапасының көрсеткішін көрсетіп тұр. 200-ден астам оқушысы үздік оқушылардың қатарында. Бұл оқушылар жаңа оқу жылының бірінші қыркүйегінде мақтау қағаздарымен марапатталады. Енді бүгінгі мереке, ерекше күн осы алдымызда тұрған 2016 жылдың мектеп түлектері. 182 мектеп түлегі биыл Алтын Ұя мектебімен қоштасқалы отыр. 11 мамыр мен 21 мамыр аралығында мектеп түлектері халықаралық емтихандарын тапсырды. Біздер үлкен сенімдеміз, емтиханның нәтижесі жақсы болатындығына. Осы 182 түлектің арасында бізде 7 оқушы үздік аттестатқа үміткер болып отыр. Сондықтан да біздер ойлаймыз, қорытынды кеш болған кезде әр оқушы өзінің нәтижелі еңбегінің жемістерін алады деген сенімдеміз. Осы 182 оқушының арасында екі оқушыны атап кетуге болмайды. Мектептің қоржынына үлкен үлес қосқан бұл Қазиолаева Таншолпан былтырғы жылы республикалық олимпиаданың жүлдегері болды. Мақсутова Құралай республикалық ғылыми жобалар жарысының жүлдегері атанды. Бұл оқушылар мектептің абыройын көтеріп, тек қана мектеп деңгейінде емес, жалпы республика деңгейінде танытта білді. Сондықтан да мен ойлаймын, әр түлек бізге қымбат. Осы 3 жыл Назарбаев зияткерлік мектебінде білім алған кезіңізде сіздер немен жаңа өмірге аяқ басқалы отырсыздар? Өзгені де, өзіне де құрметпен қарау, ынтымақтастықта өмір сүре білу. Бұл азаматтық жауапкершілік бойларыңызда болу. Бұл академиялық әділдікті сақтау. Бұл өмір бойы оқуға дағдылану қасиеттеріңіз. Бұл әр қашанда ашық бола білу. Мен ойлаймын, осы мектеп құндылықтары 3 жыл бойы үлкен педагогикалық ұжым сіздермен аянбай еңбек етті. Қай жерде жүрмесеңдер де сіздерді біздер қуанышпен, мақтанышпен айтып жүреміз. Сіздер ерекше түлексіздер. Егер де оның алдындағы түлектер бұл біздің мектептің алтын әріппен жазылған алғашқы мектеп түлектері болатын болсаңдар, сендер елбасы мектебінің, Қазақстан Республикасы тәуелсіздігінің 25 жыл мерейлік атаулы жылы бітірген мектеп түлектері болып, әрқашан біздің мектептің алтын кітабында есімдеріңіз сақталып қалады. Еліміз қаншалықты мықты болған болса, мен ойлаймын, осы мектепті бітірген сіздер де аса үлкен азамат болады деген сеніміміз мол. Сәт сапар, қымбатты мектеп түлектері. Баршаңыз осы
мерекеге келіп отқан енді ата-аналар, оқушылар, біздің ұстаздар, баршамыз бірлесіп біздер қызмет атқардық. Сіздердің қолдауларыңызды біздер үнемі сезініп отырдық. Мен ойлаймын, мектептің әр жеңісі, әр жетістігі ол осы үштіктің нәтижелі еңбегінің арқасында. Еліміз тыныш болсын. Елбасы мектебінің абыройы жылдан жылға асқақтай берсін. Мерекелеріңіз құтты болсын. Қонақтар атынан құттықтау сөз қамқоршылық кеңесінің мүшесі Сарсенова Нұрзила Сарсенқызына беріледі. Ұлтымыз бен ұлысымыздың қажетіне қызмет етер киелі Атырау өңірінің ең қымбатты жас талантты өрендері, құрметті Айдарбек Төлебұлы, сіз өзіңіз басқарып отырған ұжым, мынау осы бүгінгі күнгі салтанатты сәттің қонақтары, баршаңызды да бүгінгі күнгі адам өмірінің тарихында мәңгі сақталып қалатын, өмір бойына осы бір күнді сағынышпен асыға күткен салтанатты күнменен шын жүректен құттықтағым келеді. Баршаңызға да еліміз тыныш болсын деген тілегім, денсаулықтарыңыз мықты болсын деген тілекті айтқым келеді. Жас өрендер, дарынды талантты жастар, сіздерге үлкен сенім артылып отыр. Сондықтан да менің ардагер ұстаз ретінде айтар тілегім сіздерге, Алла Тағала шабыт берсін шалқыған, қыран құстай қанат берсін қалқыған. Шын жүректен құтты болсын айтамын. Барша Атыраудың ұстаздарының атынан деген тілекті қабыл алыңыздар. Елбасымыздың атындағы мектеп бұл үлкен мектеп. Үлкен сенімменен елдің ертеңі, болашағы, еліміздің жарқын болашағы мынау тұрған сіздердің қолдарыңызда. Ертеңгі күнгі жас жеткіншек елдің елдігін әлемге танытатын деңгейде бүгінгі күні білім алып жатырсыздар. Біздің бабаларымыз өзінің білегіне сенген кезде білегінің күшіменен елін қорғаса, жерін қорғаса, жесірін қорғаса, қазақтың кең байтақ жазира қазынасы мол дарқан даласының ұлтарақтай жерін ешкімге ұстатпастан кейінгі ұрпаққа мұра етіп қалдырды. Сол мұраны бүгінгі таңда білектің күшімен емес, білімнің күшіменен сіздер ары қарай жалғастырып, елдің елдігін сақтап қана қоймай, елдің елдігін әлемге танытып, әлемнің дамып кеткен өркениетті елдерінің ортасынан ойып тұрып орын алатындай деңгейде ұлттың, жалпы елдің алға қойған мақсат міндеттерін орындауда сіздерге үлкен сенім артылып отыр. Біз ұстаздар қауымы сіздерді сол сенімнің биігінен көрінеді деген үлкен үміттеміз. Баршаңыздың да үкілеген үміттеріңіз ақталсын. Тарыдай болып келіп, таудай болып шығып жатырсыздар дегендей, таудай асқақтаған үміттеріңіз еш уақытта да аласармасын. Құтты болсын мереке. Сапарларыңыз сәтті болсын. Представляется родителям наших выпускников, председателю общешкольного родительского комитета Жаргасинову Жанарбеку Жанабаевичу и Нургалиевой Куляш Сагиновне. Дорогие педагоги, ученики, выпускники, гости, родители, поздравляю вас с этим днем. Мне выпала честь вообще от лица родителей всего общего комитета поблагодарить педагогов, сказать спасибо нашим ученикам, которые, так скажем, ну, школа это была новая, как директор сказал, 3 года. В эти 3 года все мы, родители, ученики, даже педагоги учились перестроиться на новую систему обучения. Я так думаю, нам это удалось по результатам того, что сказал наш директор сегодня.
Спасибо всем. И такое пожелание, наверное, будет. Сейчас будет проходить колокольчик, да, как традиционное. Я выпускникам хотел бы пожелать такой, ну, может быть, этот, что когда этот колокольчик будет проходить, вы себе сделали какое-то желание закрытыми глазами, и чтобы оно у вас исполнилось. Спасибо. Құрметті зияткерлік, да, Назарбаев зияткерлік мектебінің аяулы ұстаздары мен мектеп түлектері, сіздерді ата-аналар атынан соңғы қоңырау салтанаты жиынымен шын жүректен құттықтауға рұқсат етіңіздер. Мектеп қашанда жақсылық пен ізгіліктің, парасаттылық пен руханиетқа толы ойдың, таным мен тәрбиелі істердің ордасы болған. Ахмет Байтұрсынов мектептің жаны мұғалім деген. Сондықтан қиын сәтте қол ұшын созып, сүрінсең сүйейтін, құласаң демейтін, білімнің кірпішін қалайтын, сезімі ақ, жүрегі батыр, аяулы ұстаздар, шәкірттеріңіз үшін адамгершілік парызын, жақсылығын аямай, ерінбей, еңбек етіп, берген тәлім тәрбие мен білімдеріңіз, мейірімдеріңіз, қамқорлықтарыңыз, пейілдеріңіз, өшпейтін ісіңіз үшін әр баланың жүрегіне өз мемлекетінің қасиетті тәуелсіздікті құрметтеуді ұялатқан білікті аяулы ұстаздарымызға айтатын алғысымыз шексіз. Білімді ұрпақ еліміздің тірегі, жеткіншектің лүпілдейді жүрегі. Шәкірттер оза шығып бәйге алса, жақсыларға жақсы тілек тілейді. Сәт сапар, жас зияткер 2016. Алтын ұяр бесігі, әр күн есте есімі. Қандай қиын қоштасу, мектеппенен осы күн. Ашқан білім болағын, шашқан күннің жуағын. Ата менен анадай, аса қымбат мұғалім. Келіңдер, ей достар, құр болар жолдастар. Билейік шывальске, бақытқа жол бастар. Мектеп бәктігіміз, мектеп шаттығымыз. Мәңгі, мәңгі жастығымыз. Мектеп братство, вторая семья. Время пришло, вот и с тобой нам попрощаться пора. Школьный звонок нам прозвени, мы ушагнули за отчий порог. Школа, прощай, нас впереди ждет самый длинный урок. А жизнь и дорога бежит так. Завтра светло и прекрасно, и праздник, и будни, будь длинный и трудный, бороться, искать, побеждать. Учила нас школа, и снова, и снова мы будем ее вспоминать. Келендер, ей достар, құрбалар, жолдастар. Билейік шывальске, бақытқа жол бастар. Мектеп бәктігіміз, мектеп шаттығымыз.
жас, мәңгі, мәңгі жастығымыз. Мектеп өткеліміз, әндер төккеніміз, мәңгі, мәңгі көктеміміз. Іздеме көктен бақытты, көңілі жаным қалдырма. Өзгенің көзде балығын, санаумен өтер күні жылын. Таңдасаң мені сұлуым, қайғысыз өте жайтыным. Қайғысың жаным өзгелесін. Қошеметтеріңіз. Two, 3 o'clock, 4 o'clock, rock. 5, 6, 7 o'clock, 8 o'clock, rock. 9, 10, 11 o'clock, 12 o'clock, rock. We're gonna rock around the clock tonight. What you glad, right? So join me, hon. We'll have some fun when the clock strikes one. We're gonna rock around the clock tonight. We're gonna rock, rock, rock till broad daylight. Поддерживаем!
Оқушылар, баршаңызды 2016 жылғы мектеп бітіруші түлектер атынан 2015-2016 оқу жылының аяқталуымен шын жүректен құттықтаймыз. Біз Мұнайлы Астанамыз, Атырау өңірінің білім әлемінің беткестары, беделі орасан зор елбасы атындағы Назарбаев зияткерлік мектебінен түлеп ұшқалы тұрған жас түлектер. Тамыры терең, тарихы кенен, қазақ елінің тәуелсіздігінің 25 жылдығымен тұспа-тұс келген 2016 жылғы жас зияткерлер болғанымызды мақтан тұтамыз. Біздің осындай керемет білім ордасында білім алуымызға септігін тигізуге себепші болған мектеп директоры Айдарбек Төлепұлына, мектеп әкімшілігі мен қызметкерлеріне, аяулы ұстаздарымызға алғыс білдіреміз. Негізінде сапалы білім мен саналы тәрбие құндылығы оның шынайылығында. Сол себепті де сіздердің бойымызға дарытқан ізгіліктің жаршысы бұлар адалдық пен адамдық қасиеттер, сапалы білім биігі, саналы тәрбие тұғыры біздің жүрекпен мәңгілікке астасып жататындығы анық. Сіздермен өткен әрбір қызықты сәттеріміз, ұмытылмас кездеріміз біздің жүрегімізде мәңгілікке сақталары хақ. Good morning, our dear teachers, students and parents. Now, with your big round of applause, I would like to say thank you our Department of Physics and Mathematics. Thank you, Department of Chemistry and Biology. Thank you, Department of Language Subjects. Thank you, Department of History and Social Subjects. Thank you, Department of Art Subjects. And finally, thank you, Department of Sports Subjects. Now everyone here able to feel how wonderful and amazing this school. Today, some of us leaving this school with sweet memories from last 3 years. And a few days ago, I thought about how can I express these memories. And then I felt some difficulties because that seems to be me like I have nothing to express and I wouldn't imagine any features of our school. Now, I understood that I can't think as usual. It's impossible to make everything in a template and to keep within limits of creation of my thoughts. And I had to tell all that I transferred through time, all that things
what was at me so long time, what emotions, expectations and hopes, what feelings of correctness and completion I had. Having plunged into the world of my reminiscence, once again having returned to those days when we for the first time entered through the doors of this school, I looked for that I didn't remember earlier. I faced big hope, which was painted in feeling of satisfaction in due time. Мы были с этой школы с самых ее первых дней. И честно, нам не хочется с ней расставаться. Обычно дети радуются, и да, мы тоже рады, но расставаться со школой всегда нелегко. И проблема завтрашнего дня требует ярких и целеустремленных личностей. Цель и ценности нашей школы – уважение, сотрудничество, ответственная гражданская позиция – все это стало фундаментом нашего самосознания. И причем вся эта огромная работа была проделана совершенно незаметно для самих учеников. Игр, воспитательной работы. И великая цель образования – не только знания, сколько действия. И вы знали это. Мы благодарны вам за это. В школе всегда была особая атмосфера. И мне жаль, что в будущем мы не сможем приходить туда каждый раз, даже когда нам станет просто скучно. Мы стали теми, кто создал эту атмосферу. Атмосферу взаимоподдержки, уюта и понимания. И я всегда чувствовала, что в любой момент мы сможем прийти в эту школу. Когда мы будем нуждаться в этой помощи, мы найдем ее здесь, в стенах этой школы. Спасибо за это. Настоящий учитель не тот, кто постоянно тебя воспитывает, а тот, кто помогает стать тебе самим собой. Учитель не тот, кто учит тебя, а тот, у кого учишься ты. И мы очень рады, что именно вы были с нами все эти три года. И если раньше мы считали, что экзамен – это безвыигрышная лотерея, то вы научили нас учиться. Вы показали, как расти. Что значит стремиться и достиг. Что значит верить. Что значит сохранять позитив и усердно работать. Спасибо за это. И также мы бы хотели кратко пожелать удачи всем будущим выпускникам этой школы. Люди плывут по течению, это правда. Они рождаются, учатся, работают, создают семьи. Но и в этом нет ничего плохого, потому что все мы хотим стабильности. Но правда в том, что жизнь – это эксперимент. Жизнь – это постоянное стремление вперед. Поэтому никогда не останавливайтесь. Life isn't about finding yourself. Life is about creating yourself. То есть жизнь не о том, чтобы найти, создать себя. Жизнь о том, чтобы найти себя. Спасибо. Сенімге ие, елім деп емренер жастары бар. Рухы биік, қадам айқын болашаққа, жерін мынау жаханға хақ танытар. Көрке елім, көк көрле, тербетіл мәңгі, патриоттар құшағында. Жарқын өмір бастау алып бүгіннен, білім, өнер бәйгесінде тоғыстық. Болашақта ел сенімін ақтайтын, біздер, мына біздер екенімізді ұғыстық. Ризамыз біз мына жарқын өмірге, ризамыз біз барлық мүмкіндіктерге, тек қана алғыс зияткерлік мектепке, алғысымыз шексіз мына сіздерге. Басталғанда жаңа ғасыр өткелі, бұл жарғанда жастығымның көктемі. Біздер үшін айқар ашты есігін, елбасының зияткерлік мектебі. Өсе берсін мектебімнің нұркені, желбіресін білім ғылым желкені. Тәуелсіз елімнің тұғыры, білімнің
Сарки